Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шенділері көмірге баймыз деген Қарағандыда бүтін бір ауыл тұрғындары қатты отынға әлі күнге дейін зар болып отыр. Күн суытқалы бері Сұрыптау елді мекенінің халығы 2 тонна алуға ғана шамамыз келді дейді. Биылғы жылы қыс мезгілінде күре жолдың сапалы қызметі мен тазалығына 750 миллион теңге бөлінген. Бұл қаражаттың қаншалықты орынды жұмсалғанын аймақ басшысы өзі тексерді. Шетаудан Ақсу Айулы ауылында Айдын Аманбаев атында дзюдодан облыстық турнир өтті. Балуандар 8 салмақ бойынша және командалар аралығында сайысқа түсті. Шенділері көмірге байымыз деген Қарағандыдағы бүтін бір ауыл тұрғындары қатты отынға әлі күнге дейін зар болып отыр. Күн суытқалы бері Сұрыптау елді мекенінің халқы 2 тонна алуға ғана шамамыз келді дейді. Жұрт баға судай көмірді ақшаға да алмай отырмыз деп сандалып жүр. Жұмысшы ауылының халқы үйлерін ескі жиһаздар мен пластмас бөтелкелерді жағып жылытуға көшкен. Өйткені жұрт күн күрт суытып, ауа температурасы төмендегелі бер қолдарының 2 тоннаға ғана жеткенін айтады. Отын таппай дал болған тұрғындар көмір таратушы компания маңын тәулік бойы торуылдаған мен қара алтынға қолдары жетпей келеді. Бір 2 тонна ғана көмір осының алдында 10 күн жүріп артынан әрең алдым. Көмір деген сондай удай қымбат. Амал таусылған халық қыс маусымына қажетті 8 тонна көмірді бірден ала алмайтын болдық деп қапалы. Айтуларынша қатты отынның құны былтырғыдан 40%-ға артқан. Көмірдің бағасын айтпағанда ауылдықтар оның жеткізілуіне ғана 10 мыңға жуық ақша төлейді екен. Сол жаңа 11 мыңнан алып жатырмыз. Тастап кісінің өзі қымбат қазір. 7-8 мың теңге. Былтыр 4-5 мыңға тастапқа төлейтінбіз, қазір қымбаттап кетті. Шенеуніктер аймақтағы көмір қоры жылу маусымына жетет дегеннен таймай отыр. Сөздерінше, қатты отын тарату орындарынан күніне 30-дан артық КамАЗ көмір тиеп шығады екен. Ал халықтың қара алтынға зар болып отырғаны өздерінен бар дейді. Жекелеген үйді жекелеген тұрғындарымыз, мысалы, көмір ала алмай жатқан мәселесі бар. Бұл мәселені бізде қарастырдық. Мысалы, ол кісілер қайда? Кімде кім егер жаңағы көмір сатылып жатқан жерге келсе өзінің машинасымен, ол бір күннің ішінде алып кете алады. Яғни шенділер онсызда қара отынды алтынның бағасымен бірдей сатып алуға мәжбүр. Тұрғындарға жүк көлігін жалдауға кеңес береді. Себебі халық көмір таратушы компанияның отынның жеткізілуін ұзақ күтуі мүмкін дейді. Бірақ әлеуметтік желілерде әлі де тарап жүрген мына бейнежазбалардағы ұзын кезектерден жұрт бір күнде көмірге қол жеткізетіндеріне күмәнмен қарайды. Мирамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда 2 адамның өмірін қиған жантүршігерлік жол көлік оқиғасы болды. 4 жеңіл көліктің қатысы болған қайғылы оқиға Қарашаның 5-іне қараған түні кеншілер даңғылында орын алған. Алдын ала белгілі болғандай Toyota Camry маркалы көліктің 26 жастағы жүргізушісі Кеншілер және Республика даңғылдарының қиылысында көлігін басқара алмай, жанында келе жатқан ВАЗ-2107 маркалы көлікке соғылады. Қатты соққыдан жолдың қарсы бағытына шығып кеткен темір тұлпар тағы 2 автокөлікке соқтығысқан. Жол көлік оқиғасының салдарынан ВАЗ көлігінің жүргізушісі мен жолаушысы оқиға орнында мерт болды. Қаза тапқандардың екеуі де 1972 жылғы азаматтар екен. Ал дәрігерлердің айтуынша Toyota көлігінде болған 2 әйел ауруханаға жеткізілген. Медициналық көмек көрсетілгеннен кейін үйлеріне жіберілді. Аталған факты бойынша тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жүргізілуде. 26 жастағы азамат анықталып ұсталды. Бүгінде ол уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталған факт бойынша тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Ал Осакаровка ауданында табиғатты қорғау полиция қызметкерлері Теміртау қаласы тұрғыны басқарған көліктен жаңа сойылған арқар етін тәркіледі. Жергілікті полиция қызметкерлері рейд кезінде Осакаровка молодежный автожолында Toyota Land Cruiser Prado маркалы автокөлігін тоқтатқан. Тексеріс барысында қызыл кітапқа енген жануардың бөлінген еті табылды. Жүргізуші 44 жастағы Теміртау қаласының тұрғыны болып шықты. Азамат өзінің кінәсін мойындады. Айтуынша тау арқарының етін белгісіз бір еркектен сатып алып үйіне апара жатқан. Аталған факты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 337 бабы 4 бөлігінің 2 тармағына сәйкес заңсыз анаулау сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай реестрына тіркелді. Сондай-ақ алдын ала тергеу жүргізіліп, бірқатар сараптамалар тағайындалды. Арқардың еттері тәркіленіп алынды. Бүгінгі таңда аталған фактіге байланысты заңсыз аң аулау бабымен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде.
Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов қыс маусымының алдында облыстық және республикалық маңызға ие жолдардың тазалығын қамтамасыз ететін техникалардың дайындығын тексерді. Сонымен қатар республикалық маңызы бар тас жолдардың жағдайымен де танысып қайтты. Себебі биылғы жылы қыс мезгілінде күре жолдың сапалы қызметі мен тазалығына 750 миллион теңге бөлінген болатын. Бұл қаражаттың қаншалықты орынды жұмсалғанын аймақ басшысы өзі тексерді. Қарағанды облысында республикалық маңызы бар тас жолдардың жалпы көлемі 3000 шақырымды құрайды. Оның басым бөлігіне Қазавтодор компаниясының Қарағанды облыстық филиалы қызмет көрсетеді. Аймақ басшысы мазалаған басты сұрақ қыс мезгіліндегі жолдардың тазалануы болды. Биылғы жылғы жұмыстар қаншалықтың нәтижесін көрсетеді? Жолды бөлетін жолақтар ше, олар да қар ұстап тұрады. Қазір қар жоқ, ал қар түскенде жағдай қалай болмақ? Соны қарастырдыңыздар ма? Сіз маған 2 ай бойы осы сұрақтарды қарап жатырмыз деп уәде беріп келесіз. Бізге нәтиже керек. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов қар тазалайтын алып техникалардың дайындығын да тексерді. Мұнда тек бір ғана бөлігі қызметіне кіріскен болатын. Яғни 20-ға жуық техника қысқа сақадай сай тұр. Қысқы мезгілде жолдарды тазартуға 112 көлік пен 150-ден астам жұмысшы жұмылдырылады, деді Қанат Шаймин. Техникалардың қатарында тракторлар, бульдозерлер де бар. Облыс бойынша жол жөндеу жұмыстарына қызмет көрсететін 10 орталық бар. Сонымен қатар жол тазарту жұмыстарының сапасын жақсарту үшін 31-лік жалға алынған техникада дайын, дейді жауапты мекеме басшысы. Бірнеше жыл ой жолдардың жағдайын бақылап келеміз. Қар көп жиналады деген жер аумақтарына қоршаулар орнатылды. Соның көмегімен қар жиналған аймақтар тазарту оңайға түседі. Бұл қыс мезгілінде дайындықтың басшысы десе де болады. Жол көлік апаттарының қыз мезгілде жол тайғақтығына қатысты алдын алу мақсатында қауіпті деп танылған аймақтарға арнайы материал төселеді. Жол белгілерде жанартылатын айтып өтті Қанат Шаймин. Тәулік бойы тексерістер жүргізіледі, дейді ол. Ал жүргізушілер жұмыстарының қаншалықты жоғары деңгейде екендігін болжауға әлі ерте, себебі қыс түсіп үлгерген жоқ. Ол әрине уақыт еншісінде. Айжарқын Сисен, Аяжан Ералығызы, Сергей Высокосов, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы Новоселов көшесінің тұрғындары 2014 жылдан бері өз көшелерін атауын Жанғожа Батыр есіміне ауыстыруды сұрап келеді. Жауапты мекемелерге өз ұсыныстарын қағаз жүзінде жеткізіп, тиісті құжаттарында жинап тапсырған. Тіпті көпшілік тыңдаулар өткізіп, халықтың дауыс беруі арқылы көше атауын ауыстыру ұсынысы қолдау тауып, хаттамасы бекітілген. Алайда бүгінгі күнге дейін қандай да бір өзгерістің болмауына байланысты жергілікті тұрғындар арнамыздан көмек сұрап отыр. Бірнеше жыл бойы көше атауын өзгерту мәселесін көтеріп келе жатқан жергілікті тұрғындар Новоселов атауы тарихи мән мағынаға ие емес екендігін және идеологиялық тұрғыдан ескіргендігін айтады. Темір жол немесе автокөлік вокзалы арқылы қаламызға аяқ басқан қонақтардың көзіне алдымен түсетін көшеге қазақтың жерін бүтін сақтау үшін аттан түспеген Жанғожа Батыр есімі берілсе, дейді. Елбасының рухани жаңғыру мақаласында айтылған қоғамдық сананы оятудың бір көрінісі бей-берекет қойыла салған көше атауларын жаңарту деген тұрғындар ұсыныстарынан нәтиже шықпай отыр. Хрустальный дейді, стеклянный дейді, заборный дейді, сонымен жүре біріміз. Егемендік 25 жылдығы келді, уақыт келді, біз іштеңе өзіміздің атымызды сұрап отырғанымыз, өзіміздің менің әкемінің атын сұрап отырғанымыз. Неше түрлі көші? А біздің бабаларымыз, батырларымыз, ақындарымыз қайда? Тұрғындар ұсыныс білдіргеннен кейін қалалық мәслихат депутаттарының қатысуымен көпшілік тыңдаулар өткізілді. Сол жиынға қатысқан 69 адамның 51-і көшеге Жанғожа Батыр есімін беру ұсынысын қолдағаны хаттамада бекітілген екен. Мен осы қаланың, осы көшенің тұрғыны ретінде өз өмірлерін, күштерін осы жер үшін қиған тұлғалардың есімдері қайта жаңғырып жатқанына қуаныштымын. Мен қарсы емеспін. Қазақстанның батырлары біздің халықтың жадында мәңгілік болғанын қолдаймын. Көше атауын өзгертуді сұрап жүргендер бұл жұмыстарға басқа тұрғындардың қалталарынан бірде-бір теңге шықпайтындығын айтады. Және құжат ауыстыру мәселесімен де жүгірудің керегі жоқ, дейді. Тіпті мемлекет қаражатына да салмақ салмаймыз деген белсенділер барлық жұмысқа кететін шығындарды өздері көтеруге де дайын. Енді бұл көшені қазір қайта өзгертуге біздің көршілеріміздің осы көшенің тұрғындарының көбісі почти барлығы қарсы емес. Тек қана олар ойлайды, біздің мына жаңағы құжаттарды өзгертуге, көшенің атын өзгерткенде мына табличкаларды өзгертуге шығындар кетеді деп ойлайды. Яғни мен ойлаймын, бұл шығындар адамның, тұрғындардың қалтасынан кетпейді. Оны мемлекеттік өзінің айналысатын органдар болады. Егер де ол мемлекеттің адам мемлекеттік жаңағы органдар айналыспаған күйдің өзінде де мен енді өзім
өзіміз деп айтайын енді, осы жерде бірнеше қазақтарымыз бар, барлығы мен сол кісілердің атынан айталам, что бүкіл кететін жанағы осы көшеге кететін шығындардың барлығын мойнымызға аламыз деп айталам. Зан саласының қызметкері Әділхан Мінапасылы Жанқожа Батырға қатысты көптеген тарихи деректермен танысып, біраз жыл зерттеп келеді. Айтуынша, Жанқожа Нұрмұхамедұлы 17 жасынан қазақ жеріне үстемдік жүргізе бастаған, Хиуа Қоған хандықтарына қарсы соғызып, 86 жасына дейін аттан түспеген. Патшалық Ресейдің отаршыл саясатына қарсы ұлт азаттық көтерілісінің де басшысы болған. Бар ғұмырын қазақ жерінің әр пұшпағы үшін күресумен өткізген батыр, халық арасында әділдігімен, даналығымен де танылып, құрметке бөленген. Сол себепті де туған жерге, елге қызмет етудің озық үлгісін көрсеткен тұлғаның есімін ұлықтап, болашақ ұрпаққа үлгі етудің тәрбиелік мәні жоғары, дейді заңгер. Сондықтан бұл тәрбиелік мәні бар кісі, көше берілгенде ұрпаққа тәрбиелік мәні бар кісі болады. Өмір сүрген өмірі халыққа қызмет етудің өнегесі. Жанқожа батырдың өмірі. Ал Қарағанды қалалық мәдени және тілдер дамыту бөлімі көше атын өзгерту ұсынысы 2015 жылы президент әкімшілігінің аномастикалық жұмыстарды жүргізуге мораторий жариялауына байланысты уақытша тоқтатылғандығын айтады. Дегенмен биылғы жылы Жанқожа батыр есімін ұлықтау шаралары қайта жанданады деп отыр. Қазіргі таңда осы 2017 жылы президент әкімшілігінен осы Жанқожа батыр есімін ұлықтау жөнінде қайтадан хат келіп түседі. Осы хат бойынша біз осы қаламыздағы идеологиялық тұрғыдан ескірген көшелердің біріне Жанқожа батырдың есімін беру туралы мәселе қазір қарастырылу үстінде, Қарағанды қаласының қоғамдық кеңесінің қарауына енгізілді. Айта кетсек, 2014 жылы Жанқожа Нұрмұхамедұлының 240 жылдық мерейтойына орай қазақ-өзбек шекара бекетіне батырдың есімі берілген болатын. Сондай-ақ Астана, Алматы секілді еліміздің бірқатар қалаларында Жанқожа батыр есіміне берілген көшелер бар. Бірнеше шаһарда тарихи тұлғаның ескерткіштері де орнатылған. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтинск қаласында елбасының латын графикасына көшу жарлығы бойынша халыққа түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Мамандардың айтуынша, жаңа әліпби ұсынылғанымен әлі де ел ішінде талқыланып жатыр. Алдағы уақытта әлі де ғалымдардың ұсыныс пікірлері ескерілуі мүмкін. Жиын барысында тіл ғалымдары мен тарихшыларға жиналған қауым сұрақтарын қойып, өзара пікір алмасты. Жиын барысында ғалымдар кириллицаның тілімізге келтірген келеңсіздіктерін де атап өтті. Сондай-ақ жаңа әліпби мемлекеттің жан-жақты болашақтағы дамуына тікелей қатысты болғандықтан әлі де сала мамандарының құнды пікірлері ескерілмек. Латын әліппиін қолданысқа енгізуде асықпай, өзге елдердің тәжірибесімен қоса әліппиді пайдаланатын халыққа тиімділігі де қаралуы тиіс. Сонымен қатар ұсынылған нұсқаларды пилоттық жоба ретінде қолданып көру керек. Сонда тәжірибе барысында әліппидің кемкетіктері анық көрінеді, дейді шет тілі маманы Жаңбырбай Қағазбаев. Сынақтан өтетіндердің қаншалықты сол тапсырмалармен қаншалықты олар орындай алатын қабілеттерін тексеріп, уақыт жағында үнемдеп қалай қаншалықты уақыт кететін сияқты сондай бір жүйеге келіп, сондай бір қорытынды жасау керек деп өзім ойлаймын. Отырыста ғалымдар көпшіліктің сұрақтарына да жауап берді. Мамандардың айтуынша, жаңа әліппиге көшуде қиындықтар кездеседі. Ол болуы міндетті құбылыс. Алайда ғылым білімнің дамуы саяси жағдайлар латын әліппиіне тікелей қатысты болғандықтан, біз бұл кезеңнен де өтуіміз керек. Әліппи әбден бекіген соң, оның емлесі қолдауын технологиясы енгізіледі. Оған қоса техникалық қажеттіліктер де жасалады. Бұл жұмыстарды сала мамандарымен кеңесе отырып, жүйелі түрде кезең-кезеңмен жүзеге асырған дұрыс. Мысалы, мен қазіргі таңда тек қана бұл латын әліппиімен танысудамыз. Елбасының бұл саясатын қолдасақ, жаңа әліппиіміз қабілетті тілдік жаңағы прагматизмізді күшейтетін ең озық әліппиге айналар сөзсіз деп ойлаймын өзім. Қоғамдағы халықтың қызу пікірталасынан кейін Қазақстан парламент сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев та Твиттер әлеуметтік желідегі парақшасында жергілікті халықтың құнды пікірлері ескерілуі тиіс екенін атап өткен. Үкімет пен ғалымдардың келесі қадамы алдағы уақытта белгілі болады. Жаңабек Нарев, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Шет ауданы Ақсу Айула ауылында Айдын Аманбаев атында дзюдодан облыстық турнир өтті. Облыстық біріншілікке өзге аймақтарында спортшылар қатысуда. Балуандар 8 салмақ бойынша және командалар аралығында сайысқа түсті. Бұл біріншілік 3-ші жыл қатарынан өткізіліп келеді. Сайысты Айдынның сыныптастары және аудан әкімдігімен бірлесіп ұйымдастырды. Айдын Аманбаев Сатсиялыұлы 1972 жылы Шет ауданы Ақсу Айула ауылында туған. Қазақстанның самбыдан спорт шебері, Қазақ күресінен Азия чемпионатының жүлдегері. 2006 жылы дүниеден өткенде соңында отбасымен екі баласы қалған. Айдын Сатсиялыұлы түрлі жарыстарда топ жарған спортшы. Аманбаев атындағы турнир екі күнге созылды. Жарысты өткізуге Айдынның жолдастары бастап, туысқандар және аудан әкімдігінің өкілдері де атсалысты. Бұл іс-шараны ұйымдастыруға атсалысып жатқан, өзімен бірге оқыған сыныптас жолдастары, достары, бірге күрескен күрескер достары және де Шет ауданының әкімдігі бірігіп ұйымдастырып жатқан жайымыз бар. Бұл іс-шара жылдан жылға өтіп жатыр осы Ақсу Айулы селосында. Ернұр Сүлеймен Ақсу Айулының балуаны 5 жылдан бері спортпен айналысуда. Бозкілемде 35 келі салмақта күресті. Ернұр алғаш кездесуде қарсыласынан басым түсті. Мен осы Шет ауданында тұрамын. Жасым 11-де Каргуф Мадияр деген баланы аттым. 35 килограмм салмақта күресіп қарсыласымды жеңдім. Бұл сайыста 21 командадан 170 балуан күресті. Турнирге 2003-2004 жылғы туған жасөспірімдер қатысты. Алғашқы күні балуандар 35 келіден бастап, 60 келіден жоғары салмақта белдесті. Екінші күні команда аралық өзара бетпе-бет келіп, жекпе-жек сайыс өткізді. Аудан орталығында өткен жарыс жасөспірімдердің Бейімбет Қанжанов, Жансай Смағұлов сияқты болашақ әлем чемпиондарын тәрбиелеуге де септігін тигізбек. Сыртқы облыстарды алатын болсақ, 6 облыстан қатысып отыр: Алматы, Тараз, оңтүстік Қазақстаннан және де шығыс Қазақстан командалары келіп атсалысып отыр. Бұл турнирді болашақта республикалық турнир болса деген үміттеміз. Жарыс өз үлкен деңгейде өтуде. 46 келі салмақта жергілікті балуан Махамбет Таткин жеңіске жетті. 60 келіден жоғары салмақта қарқаралық Нұрасыл Хабарбай бірінші орынды иеленді. Ал командалық сайыста бірінші орынды Ақсу Айулы, екінші орынды Астана, үшінші орынды Жаңарқа командалар қанжығасына байлады. Жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Наров, Ержан Алипов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Футболдан Қазақстан премьер лигасының кезекті маусымы мәресіне жетті. Елордалық Астана биылғы біріншілікте де шашасына шан жұқтырмай, чемпиондық адақтарын сәтті орғап шықты. Ал алматылық Қайрат екінші орынды місе тұтты. Үздік үштікті шымкенттік Ордабасы қорытынлап тұр. Еуропа лигасына қатысуға мүмкіндік беретін төртінші орынға павлодарлық Ертіс командасы қол жеткізді. Қарағандылық Шахтер болса биылғы маусымды жетінші орында аяқтады. Биылғы біріншіліктегі соңғы ойында жерлестеріміз қонақта Ертіске қарсы өткізді. Бұл кездесу 1-0 есебімен павлодарлықтардың пайдасына шешілді. Кеншілер кездесу соңына дейін бар күш-жігерлерін салғандығын айта кеткен жөн. Алайда маусым шымылдығын жеңісті нотада жабудың реті келмеді. Төреші қосқан қосымша минуттарда Ертіс легионері Карлош Фонсеки қарағандылық команданың қақпасына гол салды. Осылайша маусымды 4-ші орында аяқтаған павлодарлықтар Еуропа лигасына қатысуға мүмкіндік беретін жолдамаға қол жеткізді. Ал жерлестеріміз болса, биылғы маусымды турнирлік кестедегі 7-ші орынмен аяқтап отыр. Во-первых, поздравляю команду соперника. Победы. Қарсылас команданы жеңістерімен құттықтап, келесі маусымда ел біріншілігімен еврокубоктарда сәтті өнер көрсетуді тілеймін. Біз алаңға ойын практикасы аз футболшыларымен шықтық және кездесу барысында екі ойыншымыз жарақат алып, қосалқы құраманың ойыншыларымен аяқтауға тура келді. Бірақ осыған қарамастан жігіттер соңына дейін күресті. Біз қуантатын нәтижеге қол жеткізу үшін 15 секунд уақытын жетпей қалғаны өкінішті. Биылғы футбол маусымы қарағандылық ұжым үшін түрлі қиындықтарға толы болды. Маусым басындағы жеңілістер сериясы мен турнирлік кестеде соңғы орын, жалақының уақытылы берілмеуі, клубты сенімді басқару жүйесін ауыстырылуы. Бірқатар спорттық сарапшылар бүгінгі Шахтер өзінің үздік формасында емес екендігін, дегенмен әлі де үміт бар екендігін айтады. Жаңа басшылық сауатты жұмысын жолға қойса, кеншілерге бұрынғы биігіне қайта көтеріліп, жанкүйерлердің махаббаты мен сенімін қайта иеленуге болады. Сол себепті де келесі маусымда қарағандылық Шахтердің жарқын жеңістері мен үздік ойындарына куә боламыз деген сенім білдіреміз. Айдар Дәуренұлы, Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал Карагандылык Сарыка хоккей клубы соңғы күндері өз айдынында екі кездесу өткізді. Үшінші қараша күні жерлестеріміз Воронеж қаласынан келген Буран командасын 2-1 есебімен жеңсе, кеше арқалық ұжым Рязандық командаға 1-3 есебімен ұтылды. Қарсылас команда алғашқы минуттардағы айдын иелерінің шабуылдарына төтеп беріп, сәтті қорғана білді. Кейін кездесу тізгінін өз қолдарына алып, 17-ші минутта есеп ашты. Сарыарқа қақпасына алғашқы шайбаны Владимир Карпов соқты. Екінші 20 минуттықтың басында қонақтар ойыншылар саны бойынша басымдылыққа ие болды. Мүмкіндікті тиімді нәтижеге жарата білген қонақтар есепті еселей түсті. Өз қақпаларына екінші шайбаны жібергеннен кейін қарағандылықтар есеп айырмасын қысқарту үшін жанталасты. Екінші периодтың соңына дейін қарқынды шабуылдар ұйымдастырған айдын иелері көздегендеріне жетіп, Артур Сарваров есепті 1-2-ге дейін қысқартты. Өкінішке орай, бұл қарағандылықтардың осы кездесуде соққан алғашқы әрі ең соңғы шайбалары болып қалды. Қорытынды кезеңде де екі команда да алма кезек ойыншы саны бойынша басымдылыққа ие болып жатты. Дегенмен қос командаға да таблодағы есепті өзгертудің реті келмеді. Ал Рязин ойыншылары стандарттық жағдайда есепті 1-3-ке дейін жеткізді. Бұл жолы Александр Репях нәтижелі соққысымен көзге түсті. Төрешінің соңғы сықырығы 1-3 есебімен қарағандылықтардың жеңілісін тіркеді. Ойыншыларға ешқандай да сын таға алмаймын, жанталасып тырысып бақты, ешкімде қорқып кері шегінген жоқ. Сол себепті де шегінерге жол болмады. Себебі ешкімде ұпай бөліскісі келмеді. Жекелей ойыншылардың қателіктерінің кесірінен екі шайбаны қақпамызға жіберіп алдық. Қарсылас есеп бойынша алдыға шығып басымдықты сақтап қалды. Алдымен өз ойыншыларыма қайсарлық танытқандар үшін алғыс білдіргім келеді. Себебі біз екі негізгі ойыншымыздан айырылып қалдық. Бірақ соған қарамастан ерлік көрсетіп жеңіске жеттік. Енді тынығу керек. Әрі қарай күресетін боламыз. Жоғары хоккей лигасы аясындағы 20 ойыннан кейін Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы 37 ұпаймен 4-ші орынға табан тіреді. Дегенмен жерлестеріміздің өз алаңдарындағы ойын сериясы одан әрі жалғасуда. Ертең 7-ші қараша күні қарағандылықтар питерлік СК Нева клубын қабылдап, өзара кім мықтыны анықтайтын болады. Айдар Дәуренұлы, Алмас Мұстабеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздан 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.